Сәлем, достар! Бүгін сіздермен туған күн мінезімен не айтады тақырыбын айтатын болам. Ең алдымен каналыма лайк басып, тіркеліп, видеоны соңына дейін қараңыз. Әр күннің өзіндік ерекшелігі болады. Ендеше өз туған күніңізге назар аударыңыз. Бірінде туылғандар сыпайы, адал, сезімтал келеді. Екісінде туылғандар еңбекқор, таза, үнемдегіш жандар. Үшінде туылғандар жан-жақты, ізденімпаз, көппен жүретін адамдар. Төртінде туылғандар мықты, қайсар, адал келеді. Бесінде туылғандар байсалды, жомарт, ақылды жандар. Алтысында туылғандар ашық, төзімді, үнемі ізденісте жүретін жандар. Жетісінде туылғандар мейірімді, ақылды, көңілге көп қарайтын жандар. Сегізі туылғандар ақкөңіл, жайдарлы мінезді, қарапайым адамдар. Тоғызында туылғандар қырсық мінезді, айтқанын екі етпейтін, істейтін, парасатты адамдар. Онында туылғандар мінезі ауыр, ойшыл, еңбекқор болып келеді. 11-інде туылғандар сезімтал, әділетті, таза, сыпайы жандар. 12-сінде туылған жандар байсалды, асықпай шешім қабылдайтын, ақылы бір басына жететін жандар. 13-і туылғандар батыл мінезді, өз орнын білетін, сыйлай алатын жандар. 14-і туылғандар көбінесе салмақты, мейірімді келеді, ал кейбіреуінің ұшқалақ мінезі бар. 15-і туылғандар шыншыл, ашық мінезді, жаңа нәрсеге тез бейімделеді. 16-сы туылғандар сезімшіл, шыншыл, мұқият жандар. 17-сі дүниеге келгендер нәзік, ақылды, қарапайым келеді. 18-і туғандар өте кірпияз, намысқой, әділетті болып келеді. 19-ы туылғандар қияли, арманшыл, өнерлі, батылдырақ болып келеді. 20-сы туылғандар адамгершілігі мол, тұйық мінезді, қайратты жандар. 21-і туылғандар қарапайым, қыдырымпаз, адал келеді. 22-сі туылғандар сыншыл, тәкаппар, ойшыл болып келеді. 23-і туылғандар сыр сақтай біледі, төзімді, ашуға бой алдыра бермейтін жандар. 24-і туылғандар ұлтшыл, намысшыл, ашық мінезді жандар. 25-і туылғандар сезімтал, жан-жақты, қолынан бәрі келеді. 26-сы туылғандар ақкөңіл, берік, парасатты болып келеді. 27-сі дүниеге келгендер адал, еңбекқор, бірақ ойы шашыраңқы болып келеді. 28-і туылғандар жайдарлы, өз орнын білетін, сабырлы, әрі дарынды жандар. 29-ы туылғандар мінезі ауыр, тұйық, қарапайым жандар. 30-ы өмірге келгендер мықты, сыршыл, көптің алдында тұратын көшбасшылар. 31-і туылғандар тиянақты, жинақы, салмақты болады. Құрметті көрермен, сіз қай күні дүниеге келдіңіз? Комментарийға жаза кетіңіз.